Нөмірі 64-ші мектепте білім күнін атап өтті. Ұзақбай Құлымбетов атындағы білім ошағында 1600 бала оқиды. Биыл мектепке тағы 6 сынып қосылды. Бірінші сыныпқа 170 бала қабылданды. Мектептің жетістігі жетерлік. Материалдық техникалық база жаңарған. Интерактивті тақталармен жабдықталған. Педагогтер жыл сайын біліктілігін артырып, білімін жетілдіреді. Мақсат – мектептің үш ауысымдылығына қарамастан барлық балаға сапалы білім беріп үлгеру. Мектеп оқушылары да халықаралық, республикалық деңгейдегі жарыстарда топ жарып жүр. Мектептің ашылғанына 7 жыл болды. Мынау биыл біз 8-ші оқу жылымызды бастағалы тұрмыз. 8 жылдың ішінде біраз деген жетістіктеріміз бар. Бұл олимпиадаларға қатысып балдарымыз жүлделі орындарға ие болады. Спортсмендеріміз бар. Осы былтыр 11-ші, биылғы 11-ші сынып оқушысы жасанды интеллект арқылы программа жасап, сол халықаралық, республикалық додалардан орын алды. Бірінші сынып басына келгеніне қатты қуаныстымын. Осында жазық, әдемі мектепке келгеніме қатты қуаныстымын. Мен жақсы оқимын. Біз бақытты болып өсуге барымызды салайық. Мәңгілік ел бағында біз білімді болайық.